Батыс Қазақстан облысында қаржы пирамидасын құрғандар 400-ден аса адамды тақырға отырғызған. Қазақстан Республикасының қаржылық мониторинг агенттігінің сол өңірдегі аумақтық департаментінің қызметкерлері екі ұйымдастырушыны ұстады. Олар WhatsApp әлеуметтік желісінде ортақ чат ашып, салымшыларға салған ақшасын 100% өсіммен қайтарып береміз деп уәде еткен. Қаражатты олар қолма-қол және банк карточкасына аудару арқылы алып отырған. Тергеу барысында бір салымшы пайданы басқа салымшылардың есебінен қаржысынан берілгені анықталды. Ұйымдастырушылар кәсіпкерлік қызметпен айналыспаған. Лидер Алдын Тұмар және Великая Будущее қаржы пирамидасының жалпы 435 адам салымшы ретінде қатысқан. Оның жалпы құны 63 миллион теңге құраған. Қазіргі күнде ұйымдастырушылар Орал қаласының сотының үкімімен 5 жылға бас бостандығынан айырылған.